Жылбасан облыстық ішкі істер департаментіндегі ішкі қауіпсіздік басқармасының сенім телефонына 32 хабарлама келіп түскен. Негізінен солтүстік қазақстандықтар тәртіп сақшыларының заңсыз әрекеттеріне мәлімдеген. Бүгінде жерлестеріміз аталған басқарма мамандарымен 8715-261-2682 нөмір арқылы хабарласа алады. Сондай-ақ бірнеше жыл қатарынан ведомство порталында облыстық ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләліфтің блогы жұмыс істейді. Сайтта тіркеуден өткеннен соң теріскейліктер кез келген уақытта департамент бастығына жеке хабарлама жібере алады. Жыл басынан блогқа 14 хабарлама келіпті. Оның 7-і шағым, ал қалғаны кеңестік сипаттағы сұрақтар. Олардың барлығы Солтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің ақпарат енгізуге алу кітабына тіркелген. Барлық фактілер бойынша тыңғылықты тексеру жүргізді. Арызданушыларға жауап жолданды. Және де Солтүстік Қазақстан облысының өзіндік қауіпсіздік басқармасының 6126-82 сенім телефоны және 1402 Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің бірыңғай сенім телефоны істейтінін хабарлаймыз.